Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Бүгін қазанның 25-і жұма, осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Еламан Жаматов, суырда аудармада Айткүл Садықова. Жол активтері сапасы ұлттық орталығы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментімен жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасының қызметкерлері бірігіп тас жолдар мен құрылыс материалдарының сапасына сараптама жүргізуде. Бұл жолы жұмысшы топ жалағаш жосалы трассасының сапасын көрді. Жылжымалы зертхана мамандары асфальттың енін ғана емес, оның қалыңдығын да тексерді. Сәйкессіздіктер мен ақаулар бірден анықталды. Тексеріс барысында бұл автожолдан бірнеше кемшіліктер, ақаулар табылды. Нақтырақ айтатын болсақ, 20-да плюс 300 шақырымында асфальттың жалмағасын тегіс салынбағандығы, және де битумдық дақтардың пайда болғандығы, осында кемшіліктер табылды. Мердігерге және тапсырыс берушілерге және техника қадағалаушыға хат жолданды. Бұл жөнінде де қазір әлде тексеру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жалағаш жосалы күре жолының жалпы ұзындығы 74 шақырымды құрайды. Соның 27 шақырымына қазіргі уақытта орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл мақсатқа республикалық және облыстық қазынадан 300 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 12 километрден астам жол салынды. Осы енді бұның мердігері Кайсон жауапкершіліктен серіктестігі болып танылған, мемлекеттік сатып алу конкурсы жүрілді. Соның нәтижесінде енді өздеріңіз көріп тұрғандай сапасы орташа деңгейден жоғары деп айта аламыз. Жыл басынан бері жылжымалы зертхана мамандары республикалық, облыстық, аудандық маңыздағы жолдардан 400-ге жуық сынама алыпты. Нәтижесінде 58 ақау табылды жолдардан. Оның қазір кезге дейін 12 ақау жөнделіп, 46 ақау әлі жөнделмей тұр. Осыған байланысты тексеруді жиілетіп, күнделік тексеріп жатырмыз. Жолдардан табылған ақаулар саны биыл өте көп. Жол жабынын жақсарту күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің бірі. Күре жолдың ойдым-ойдым тұстары мен шұңқырларын жамап қоя салу мен түйткіл шешілмейді. Сондықтан мамандар жөнделген жолдардың санына емес, сапасына баса мән беріп отыр. Асқар Тәжиев, Айгерім Төремен, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Облыс бойынша арнайы мониторингтік топ 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның іске асырылуын талдап, бағалауды мақсат етеді. Оның кезекті отырысында екі мәселе қаралды. Мониторингтік топ аймақтағы жалпыға міндетті оқу қорының қызметіне талдау жүргізді. Облыс бойынша 294 мектеп бар, арнайы топ мүшелері оның 70%-на мониторинг жүргізді. Яғни оқушылардың ыстық тамақ пен киіммен қамтылуы, бөлінген қаражаттың игерілуі талданды. Осыған сәйкес басқармаға тиісті ұсыныстар жіберілді. Нәтижесінде облыстық білім басқармасы интернет ресурс құрды. Онда ата-аналар үшін маңызды ақпараттар топтастырылмақ. Кімдер ыстық тамақпен қамтылады, кімдер жазғы тынығу лагеріне барады, қанша қаражат бөлінді, игерілді. Енді бұл туралы мағлұматтар қолжетімді болмақ. Жариялылық сыбайластыққа жол бермейтіні ана айқын. Мониторингтік топ жол сапасын да анықтады. Сапалы жол адалдық алаңы жобасы аясында 7 рет мониторинг жұмыс жүргізіп, 12 кемшілікті анықтады. Соның бірі Арай мөлтек ауданындағы Жастілек көшесі. Оның 528 метріне орташа жөндеу жұмыстарына 5 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Дегенмен былтыр пайдалануға берілген жолдың сапасы төмен, мониторингтік топ мүшелері олқылықты жою жөнінде құзырлы мекемелерге ұсыныс білдірді. Қазір 11 рейдтік іс-шаралар өткізілді. 60 жүк көліктеріне әкімшілік құқықтық жауапкершілігі тартылды. Өткені жүк көліктері өте ауыр. Ауыр көліктер жолдың енді сапасын төмендетеді. Мас күйінде бөте біреудің автокөлігін айдап кеткен азаматқа қатысты сот отырыс аяқталды. Медиаторлардың көмегіне жүгінген тараптар сотта татуласып барасты. Оқиға осыдан тура бір ай бұрын болған. 32 жастағы Қазалы ауданының тұрғыны жеке жұмыстарымен Қызылордаға келеді. Алдымен темір жол маңындағы кафелердің бірінде, онан соң орталыққа келіп спирттік ішімдік ішеді. Алкогольге масайған ол Бұқарбай Батыр көшесіндегі үйлердің бірінің ауласынан Volkswagen Passat автокөлігін рұқсатсыз мініп кетеді. Қараусыз тұрған пайдаланған автокөлікті қандай да бір басқару құқығы болмаса да заңсыз автомобильді жымқыру мақсатында автокөлікті отырып, автокөліктің ішінде тұрған
тұрған кетімен автокөліктің от алдырып, айдап кеткен, яғни Қызылорда қаласының қылмыстық кодексінің 2-ші бабымен 1-ші бөлімімен көрсетілген қылмыстық іс жасалған. Өзінің айтуынша, орталық көшелердің бірінде жол сақшыларына ұсталған ол көлікті полицейлерге табыстаған. Істеген ісіне қынжылатын жігіт бұрында сотты болып, 3 жыл мерзімін темір торда өткізіпті. Қауыратың жаңын бат деп бауырдың. Өзіңіз ішінді ішкенсіз? Е. Автокөлікке ол отырғансыз? Тұқтадым ба, айттым мен, нан машинаны ішіп алып, байқан айдап көйттім. Өзіңіз бар? Е. Бердім көйтті. Сот отырысын өзінің қатысуынсыз өткізуге арыз берген жәбірленуші қарсы тараппен келісімге келіп, кешірімде берген. Бастысы жәбірленушінің автокөлігіне ешқандай зақым келмеген, сондықтан қорғаушы судьядан істі өндірістен тоқтатуды сұрады. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 68-ші бабының 1-ші бөлігін талабына сай жәбірленушінің медиация тәртібімен татуласуына байланысты қылмыстық жауаптықтан босатылсын, қылмыстық іс өндірістен тоқтатылсын. Осылайша бітімге келу үшін медиаторлардың көмегіне жүгінген тараптар сотта татуласып тарасты. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Биыл қырмақшылықтар алғаш рет соя дақылын 40 гектар жерге егіп, 22,5 центнерден өнім алды. Тұрмағанбет ауылында сүт қабылдау және өңдеу цехы іске қосылып, 4 түрлі өнім шығарылуда. Ала жаздай атыз жағалаған диқандардың да еңбегі жемісті. 92 мың тонна сыр саласын қамбаға құйды. Алтын дән мерекесінде озат еңбеккерлерге құрмет көрсетіліп, 13 автокөліктің кілті табысталды. Күз байлықтың берекелі, бірліктің ырыстың мерекесі. Сондықтан осы шақты алтын мезгіл дейміз. Қармақшы ауданындағы алтын дән мерекесі әдеттегінше жәрмеңкеден басталды. Аудан шаруалары 50 автокөлікпен 150 тоннадан астам өнім әкелді. Таңменен халықтың қарасы қалың, базардан арзан болғандықтан таласып тармасып алып жатыр. Жасыл өлке шаруа қожалығы биыл 6 гектар жерге картоп егіп 36 тонна өнім жинады. Жәрмеңкеге дақылдың 6 тоннасына келіп, келісін 80 теңгеден ұсынды. Жазда еккен бір 6 гектар картошка егіп едім. Осының айтып жемісін осы бала жағаның айтып осы жерден айтып бала жағаға осыны ақша алып кетейік деп, бір жағы осы халыққа айтып арзандау ұсыныс жасап келген жайымыз бар. Ал мынау Тұрмағанбет ауылында жақында ашылған сүт қабылдау және өңдеу цехының өнімдері кәсіпорын ақтайлақ атауымен айран, қаймақ, ірімшік, балмұздақ дайындайды. Табиғи таза өнімдер. Еш қоспасыз болғандықтан айраның сақталу мерзімі небәрі 7 күн. Әзірге аудан көлемінде сатылып жатыр. Алдағы уақытта ақтайлақ өнімдері облыс нарығына шығып қалуы мүмкін. Сүт сол ауылдың өзінен және де басқа да көрші ауылдардан қабылданады. Күніне қабылданып отырады. Яғни табиғи өнімдер шығарылады. Ешқандай қоспа жоқ. Сепаратордан өткізіліп, көк сүті алынады. Қаймағы бөлек, көк сүті бөлек. Содан соң оны пісіріп, айран жасаймыз. Ашылғанына 2 айдың көлемінде болса да, жақсы қарқынды дамып келеді осы өндіріс. Жәрмеңкеге шаруашылықтар 50 көлікпен 150 тонна өнім әкелді. Нарық бағасынан 20% арзан саудаланды. Жуаның келісі 60-70, картоп 80, күріш 220, балық 600-700 теңгеден босатылды. Сондай-ақ шаруалардың демеушілігімен тұрмысы төмен отбасыларға көмек көрсетілді. Жалпы биылғы жылы қармақшы ауданының еңбеккерлері үшін үлкен мерекелі жыл болып отыр. Қазіргі таңда күріш дақылы толығымен жиналды, бақша дақылдары да, қалғанша дақылдарын жинау аяқталды. Жоғары өнімге біз қол жеткіздік. Ал жәрмеңкеге халық лек-легімен келіп жатты. Қыз қамын ойлағандар бау-бақша дақылдарын кезекке тұрып алды. Халық ырза болып жатыр, алып жатыр. Бәріне әркім-кім қажетін өтеп жатыр. Мен де күріш алып жатырмын. Бұл да жәрмеңке ұйымдастырған деген жақсы ғой. Әйтеуір бір қажеттілігін орындайды. Әрі арзан баға. Таза ауылдың өнімі. Рахмет, жаздайғы еңбегі ғой енді диқандардың да. Сонымен қатар қармақшылықтар жылды жемісті қорытындылады. Сыр салысының әр гектарынан 62,7 центнерден өнім алып, қамбаға 92 мың тонна астық құйды. Алғаш рет соя дақылын егіп, 90 тонна өнім жинады. Мамандар шығымдылығын жоғары бағалады. Демек, келер жылы көлемі көбейтілетін болады. Қармақшы ауданы бұл сыр өңіріндегі іргелі әулеті жоғары аудандардың бірі. Оның дәлелі соңғы жылдары үздіктің қатарынан түскен емес. Мәселен, 2017 жылы облыс көлемінде шаруашылықтар арасында Ақтөбе ИК 1-ші орынға, 2018 жылы Жаңажол 1-ші орынға, ал биылғы жылы Тұрмағанбет серіктестігі 3-ші орынға ие болды.
Әрине, бұл дала еңбеккерлерінің, дихандармен, механизаторлармен, бағбандардың тынымсыз еңбегі. Биыл диханшыларымыздың еңбектері жанып, қамбамыз толып, елге берекелі астығымыз, өніміміз беріліп жатыр. Сол себептен жылдан жылға осы дихандарымыздың дендері сау болып, астықтары қамбаға толып, әр уақытта өркендей берсін. Алтындан ала жазда еңбек етіп, қырманды қызылға толтырған дала еңбеккерлерінің сый-құрметке бөленетін мерекесі. Биыл алғаш рет аудан шаруаларына 10 шақты көліктің кілті табысталды. Темір тұлпарға мінгендердің бірі Данияр Исин. Ол достық жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде агроном болып жұмыс істейді. Күріштің бітік шығуы үшін маңдай терін төгіп, бар тәжірибесін қолданды. Біздің достық жер МК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 6 автокөлік берілді. Өзім үздік агроном номинациясына алып шықтым. Алашса келесі жылы бұдан да жақсы өнім аламыз ба деп тілектеспін. Ал Нұржан Ертайып 10 жылдан бері жаткашы. Бір маусымда 1000 гектар сыр салысын орады. Жылда үздіктер қатарынан түскен емес. Биылда үздік жаткашы атанды. Биыл ауа райы жақсы болды, жерде жақсы болды. Күріш керемет жақсы, былтырғыдан жақсы. Өзім жақсы қорғасын осындай марапат алып, Құрмағанбет жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне алғысым шексіз. Әрине, дала төсін дүбірлететін техника, ал оның тоқтаусыз жүруі инженер-механиктерге тікелей байланысты. Зәуірбек Бақберген өзіне жүктелген жұмысты мінсіз атқарды. Соның арқасында диқандар тоқтаусыз астықты қоймаға құйып алды. 2012-ден бері механик, инженер-механикпін. Осы техниканың жүруіне үлесімізді қосамыз егіннің жиналуына. Өзім екі ай науқан көктемде бір ай, күзде бір ай сол. Бар жұмысымыз осы. Техниканың жүруін қамтамасыз етеміз. Шарада үздік сушы, күрішші, комбайншылар да марапат төрінен көрінді. Еңбекшілер қауымының ерен еңбегі осылайша мәуелі мерекесінде еселеп қайтты. Тажымұрат Әлжан, Бауыржан Қожамұрат, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Басқа да ақпараттар: Жұбан Молдағалиев қазақ поэзиясының көрнекті өкілі. Келер жылы ақынның туғанына ғасыр толады. Осыған орай Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде «Мың өліп, мың тірілген» атты әдеби шара ұйымдастырылды. Мама, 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 әңгі досым ала. Тақиялы періште киносында орындалған бұл әннің сөзінің авторы белгілі ақын Жұбан Молдағалиев. Бибігүл Төлегенованың орындауында халықтың жүрегінен орын алған бұл әнді автор қазақ аналарына арнап жазған. Қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі, парасатты поэзиясымен кең танылған ақын Жұбан Молдағалиевтің шоқтығы биік шығармасының бірі «Мен қазақпын» поэмасы. Тағылымы терең туынды қазақтың рухына тұрғызылған ескерткіш іспетті. Әлсіз рухқа жан бітірген, кеуделердегі сенім шоғын үрлеген үлкен шығарма. Тұтаста елдің паспортына айналған керемет туынды ретінде өз бағасын алды. Әдеби шара осы поэма жолдарымен басталды. Профессор ғалымдар ақынның шығармашылығы туралы тың ойларымен, зерттеулерімен бөлісті. Бұл поэмада ақынның үлкен ұзақ монологы ой толғауынан құралады. Әрбір бөлімнің басында «Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген» дейді. Әрбір бөлімнің соңында «Айта бергім келеді, айта бергім» дейді. Осы арқылы бүкіл қазақтың анау даму тарихындағы ерекшеліктердің бәрін ақын жырға қосқан. Қай шығармасын алса да қазақтың ұлттық болмысы мен бітімін, қазақтың мінезін береді. Ұлттық мінез, ұлттық болмыс, ұлттық бітімді өз шығармаларында толық бере білген. Жұбанның бүкіл лирикасынан, бүкіл поэмаларынан, бүкіл шығармашылығынан қазақтың қанын, қазақтың жанын, қазақтың болмысын, қазақтың мінезін, қазақтың бүкіл қазақтың кім екенін ұғамыз. Өлеңге берген бағасында өлең шіркін сұлу әйел отасқан шалбай ғыстай бірде бал, ақынның бірде бір күн оу дейді ғой міне. Сол өлеңнің құдіреттін сезінуге бүгінгі кештің үлкен тәрбиелік мәні бар деп ойлаймын. Шарада университеттің филология, қазақ тілі мен әдебиеті оқу тобының магистранттары Жұбан шығармаларынан, оның ішінде ән өлеңдерінің табиғаты, лирикалық туындылары туралы баяндама оқыды. Талантты студенттер ақынның сөзіне жазылған әндерді орындады, өлеңдерін мәнерлеп оқыды. Жұбан мұрасы келешекте де жұртшылық кәдесінен аса беретін аса құнды мұра. Ол жылдар озған сайын бүкіл бітім болмысымен, мәнімен де нәрімен де жарқырай түсетін асыл қазына. Шолпан Исабекова, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы дүниежүзілік инсульт күніне орай денсаулық акциясын ұйымдастырды. Қала әкімдігінде өткен шарада қызметкерлер қан қысымын өлшетіп, түрлі медициналық тексерістер жүргізілді.
Мамандардың айтуынша инсульт қауіпті ауру. Бұл кеселдің әсіресе жастар арасында жиі кездесу алаңдатады. Сондықтан салауатты өмір салтын сақтап, дер кезінде медициналық тексерістен өтіп тұрған жөн. Аталмыш акция осыған үндейді. Денсаулық акциясын өткізудегі мақсат инсульттің алдын алу, және осы инсульттің дер кезінде анықталғанда оның маңыздылығын түсіндіру, әрбір адамның өз денсаулығына деген жауапкершілігін арттыру, дұрыс тамақтанып, дене белсенділігімен айналысып, әрдайым салауатты өмір салтын ұстану. Қызметкерлер бой салмақ өлшетіп, қан қысымын және қандағы қант пен холестерин мөлшерін тексертті. Акция аясында номер 1-ші, 3-ші, 6-ші емхананың білікті мамандары жеке қабылдау жүргізіп, олардың денсаулық жағдайын бақылауға алды. Барлығымыз тексеруден өткізіп, қанымызды тапсырып, жаңағы анализдерімізді, холестерин, давление деген сияқты жаңағы денсаулығымызға байланысты заттарды біліп жатырмыз. Осындай акциялар көптен көп болып жатырса, өте жақсы болар еді. Қазіргі қоғамымызда жалпы адамдар қан қысымын бақылап, қандағы қант, холестерин мөлшерін анықтап, дұрыс тамақтану ережелерін сақтап, дене белсенділігімен айналысып, жалпы айтқанда салауатты өмір салтын қалыптастырса, инсульттің алдын алу үшін өзіндік септігін тигізеді. Және де қалалық номері 1-ші, 3-ші, 4-ші және 6-ші емханалардың білікті терапевт, кардиолог, невропатолог, эндокринолог дәрігерлері келіп кеңестер берді. Акцияны өткізудегі негізгі мақсат ауруды дендетпеудің жолын түсіндіріп, уақытылы тексерістен өтуге шақыру. Сондай-ақ жиында міндетті медициналық сақтандырудың жай-жапсары түсіндірілді. Айта кетейік, жаңа жүйе 1-ші қаңтардан бастап енгізілмек. Елжас Әбділда, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жаңаорған ауданында облыстық заманауи этникалық музыка фестивалі өтті. Елбасының ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласы аясында дәстүрлі музыкалық аспаптарымыз ұлықталды. Этнорок бағытындағы ерекше шарадан әріптесім Гүлфайруз Бұрмағамбетованың бейнематериалы. Заманауи этникалық музыка әр ұлттың төл өнерін, ескі әуендерін қазіргі заманға сай етіп жеткізуді көздейді. Мұндай форматтағы фестиваль Жаңаорған ауданында алғаш рет өтіп отыр. Көне дәуір күмбірін ұлықтаған байқауда аудандық және ауылдық мәдениет үйлерінен этнорок жанры бойынша жеті өнер ұжымы бақ сынасты. Бұл қазалылық Сихун этнорок тобы. Аталмыш фестивальде топ ішінен дараланып, заманауи этникалық музыканың әдемі үлгісін көрсетті. Қазақы дәстүр мен намысты бойына дарытқан ұжымның құрылғанына биыл бір жыл. Шығармашыл ансамбль бұған дейін де белес биігінен көрініп жүр. Біздің жаңа орындаған шығармамыз біреуі Құрманғазының күйі Саранжап, өзіміздің ұлттық. Екіншісі Северная Американың шығармасы полет кондора деген, жалпы кондора деген құс, соның ұшуы. Біз үшін де бір жақсы болды, өзіміздің деңгейімізді көрдік, қасымыздағылардың көрдік, бірін-бірімізден алатын нәрселеріміз көп. Көне дәуір күмбірі облыстық фестивалі екі кезеңнен тұрды. Байқау талабы бойынша бірінші кезеңде қатысушылар европалық бағытта көне әуендерді аспаптардың сүйемелдеуімен орындауы тиіс. Ал екінші айналымда өнер көрсеткен әр топ қазақ немесе өзге ұлт өкілдерінің шығармаларын көрермен назарына ұсынды. Облыстық халық шығармашы орталығы мен Жаңаорғандық халық шығармашы орталығы бірге бірлесіп заманауи түрде этнорок ұйымдастырып отыр. Бізге қазақстарымызға, елімізге бір үлкен жаңалық. Мен бүгін жігіттерді Қызылорданың бет қаймақтарын, музыканттарды біз басқа қырынан көріп отырмыз. Сахнамызға, мына эстрада шаңқобыз, қобыз қосылып отыр. Мысалы, ішінде састырнай ерекше жанр болып есептеледі. Енді осы әрмен қарай жалғасын таба берсе, енді осы жылда өткіземіз деген уәде беріп отыр. Екі стильдегі музыканы бір-біріне қосып, соны үндестігін табу мақсатында жасалған фестиваль. Бұл электронды музыкаменен көне заманнан жатқан біздің халық аспаптарын бірге қосып, жалпы басқаша синтездік үндестікпенен шығарған бір музыканы соны халыққа насихаттау, соны соған бағылу. Фестиваль
фестивальге қатысушы талантты өнерпаздар көненің көзі болып табылатын аспаптарды жаңаша сөйлетіп, шығармаларды жаңа серпінмен орындады. Түрлі түсті жарық пен музыка үйлесім тапқан шарада қатысушылардың бірегей әртістік шеберлігі де көрермендер ықыласына бөленді. Нәтижесінде әрбір өнер ұжымына диплом мен сыйлықтар табысталды. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Бөгенбай Абасилов, Тұрихан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Спорт әлемінен ақпар. Пхеньянда ауыр атлетикадан жасөспірімдер мен жастар арасында болып жатқан Азия чемпионатында жерлесіміз Есенгелді Сәпи күміс жүлдені қанжығасына байлады. Бұл Қазақстан құрамасы қоржынындағы алғашқы медаль. Есенгелді Сәпи 81 келі салмақта өнер көрсетіп, жұлқа көтеруде 125, серпе көтеруде 165 келіні еңсеріп, қос сайыс қорытындысы бойынша 290 келіні бағындырды. Жалаңтөс Бахадүр атындағы олимпиадалық резервтің облыстық мамандырылған мектеп-интернаты оқушысы жарысқа Арман Әбдіраев дайындады. Дүбірлі бәсекеде сыр спортшылары Айсамал Сансызбаева мен Рахат Бекболат бақтарын сынап көрмек. Жерлестерімізге сәттілік серік болғай. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда TV.kz сайтынан көре аласыздар. Ал қазір экранда бүгінгі күн райының болжамы. Облыс көлемінде жауын шашын күтілмейді. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықта жүзгенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшық тоқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 12 градус жылы, түнде 5 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 13 градус жылы, түнде 4 градус суық. Байқоңыр қаласында күндіз 14 градус жылы, түнде 3 градус суық. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 14 градус жылыны, түнде 3 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 15 градус жылы, түнде 2 градус суық. Сырдарияда сынап бағанасы күндіз 16, түнде 3 градус жылыны көрсетеді. Шиеліде күндіз 17, түнде 4 градус жылы. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 18, түнде 5 градус нөлден жоғары. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 15, ал түнде 2 градус жылы. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Ақш доллары 388 теңге 93 тиын. Еуро 432 теңге 84 тиын. Ресей рублі 6 теңге 9 тиын. Қытай юаны 55 теңге.